Мен әрдайым өзім қолданатын осы аламан өнімдерін сіздерге де ұсынар едім. Аламан өнімін қолданатын сарбаздарымыздың саны артып келеді. Ендігі жерде нағыз ерлерге арналған күш пен қуатты толыстыратын өнімдерімізді профи бокстағы жолын енді бастап келе жатқан Бауыржан Бекмұрзаев та қажетіне жарата бастады. 7 кездесуде жеңілмей келе жатқан талантты боксшы әлі әлемдік рейтингтерде атой салуға дайын. Ал тұрақты тұтынушыға айналған Саламат Есбулаев американдық ПФЛ лигасының жауынгері атанды. Ендігі жерде жарқын файтер аламанның күшін жаһандық аренада паш етуге құлшынып отыр. Саламаттың әлемді шеберлігімен тәнті ететіндігіне сенім мол. Тек қана табиғи қоспалармен жасалынатын біздің өнімдер қазірдің өзінде мыңдаған адамдарға көмектесті. Сіз де қалыс қалмай аламанның алдыңғы қатарындағы сарбаздарына қосылыңыз. Хабарласыңыз, қалыс қалмаңыз. Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай қадірменділер? Бүгін мен Дубайдағы өткен әлем чемпионатына қатысты тағы нәрсе айтқым келіп тұр. Күн сенбі болса да шығарылым шығуда. Байқадыңыздар ма? Бұл сіздерді бірнеше күнге жаңалықтарсыз қалдырудың өтімі деп түсініңіздер. Сонымен Дубайдағы әлем чемпионаты сұмдық жүлде қоры тігілді. Боксшылар әлем чемпионатына бұрын соңды алмаған сыйақыларға қарық болды. Әрине жүлдегерлер және 4-5 орын алғандар. Ерте ұтылғандарға мұндай қарастырылған жоқ. Десе де мұнда көптеген африкалық, азиялық елдердің өкілдерін көрдіңіздер ғой. Олардың жартылай кәсіпқой деңгейлі боксшыларының мұнда өнер көрсетуде олар үшін үлкен сый болған шығар. Көпшілігі ұйымдастырушылар тарапынан қолдауға ие болып жетті. Әрине мұндай қомақты сомма тігілгеннен кейін әр ел кіл мықтыларын алып баратындығы белгілі ғой. Мысалға өзбектер Dream Teamдермен келді мұнда. Жақында ғана Ливерпульде топ жарған чемпиондары болды. Барынша боксшыларды үлкен қаржыға қарық қыламыз деген ниетте шығар. Әйтпесе қысқа аралықта екі әлем чемпионатына қатысу оңай іс емес. Тоқтаусыз дайындық керек қой мұндай үшін. Мойындауымыз керек, өзбектердің физикасы сұмдық енді. Құраманы жеңіл салмақтағы Хасанбой Дусматов бастап барды. Артында Халоков та, Уматалиев те, Муинхуджаев та бәрі болды. Ал қазақтар мұнда көбіне екінші құраммен келді. Десе де Қазақстан чемпионатында өздерін мойындата білген Зайнулленов, Асылқұловтар бар. Бұл дұрыста болған шығар. Оларға бапкерлік штаб кезекті мәрте өздерін танытуға мүмкіндік берді. Түбінде екеуі де жүлдеге ілікті ғой. Ал енді турнир біткен соң сырттан қарайтын болсақ, біздің федерация мен бапкерлер дұрыс стратегиямен барғанын байқаймыз. Турнирді IBA ұйымдастырды. Ал IBA-дің екінші есімі қазір Ресей. Барлық қарысын көтеріп отырған солар. Мұны да мойындау керек. Ал олардың боксшылары болса, Олимпиада бастаған көптеген маңызды сындарға қатыса алмайды. Жыл бойы қатысып отырған қомақты сындар осы. Соңғы рет IBA-дің чемпионаты 2023 жылы болған. Содан бері олар аш. Мұндай жағдайда әрине басымдық орыс боксшыларына берілетіндігі анық. Мұның алғашқы нышанын біздің Ерасыл Жақпековтың кездесуінде байқалған. Қарсыласын шайқалақтатып жіберіп, бір жақты сабаса да Ерасылға жеңісті бермеді. Осы жерде біз жұлдыздарымызды алып келмегеніміз қандай дұрыс болған деп қуандық. Ал өзбектер керісінше қабат деген ай деп қалған рас. Оның үстіне Ресей бокс әлем бойынша мойындалған мықты команда ғой. Олардың жүлдесі кеткен шақтар болмаған. Аибаның айдарынан желесіп тұрған шақта әлем мойындаған жұлдыздар да бар. Бір сөзбен оларда бокс державасы. Десе де өзбекстандық боксшылар жақсы өнер көрсетті. Көпшілік дерлік шешуші кезеңге қадам басты. Мысалға біздің 4 боксшымыз ғана жартылай финалға шықса, олардан 9 аман есен ақтық айқасқа қосылды. Финалға 6-ауы жетті. Біз абырой болып 4-еуінде финалға шыққанын көрдік. Мұндай жағдай түсінікті емес пе? Өзбектер командалық бас жүлдеге таласатыны. Бірақ финалда оларды шетінен қырды. Жеңгені бар, жеңілгені бар, күзеді-ау төрешілер. Түбінде алтында екеуі ғана еленді. Қалған 4 боксшылары жер шұқып қалды. Жеңілмей жүрген Халоковтары, Уматалиевтері, Хабибулаевтары сүрінді. Мүмкін сүріндіргенде шығар. Ал біз екінші құраммен барып 3 алтынды қанжығамызға байладық. Бір күмісіміз бар, 2 қоланы тағы қосыңыз. Бір сөзбен ұпайымыз түгенделді. Керек десеңіздер Жақпековтың жеңілісінде ұмыттық. Қарыздар болып қалмады. IBA төрешілері біздің алдымызда. Тағы бір қатар боксшылар жеңіл қысымдар көріп отырғанын тағы білеміз. Жалпы стратегия өте сәтті шығыпты. Соңғы кездері жолымыз ашыла бастағандай. Ливерпульдегі жетістігіміз бар және мұндағы командалық екінші орын тіптен бірінші орынға пара-пар. Өйткені біз қандай талпыныс жасасақ та бізге бас жүлдені бермейтін еді. Себебін жоғарыда айттым. Жұмыс көңілден шықты. Ринг сыртындағы ойында да біз есемізді жібермедік ешкімге. Бұдан шығаратын қорытынды сөзіміз жерде қалмапты. Бокс шаруашылығымыз оңала бастағандай ма қалай? Әйтсе де әт деген ай деген тұстары да бар.
аздаған іштен бөлінушілікті байқап қалдым, бірақ бұл түзелетін жағдай деп ойлаймын. Болашақта түсініспеушіліктер бойынша жұмыстар жасалса, жақсы нәтижелер тұрақты әдетке айналады. Ең бастысы мықты менеджерлерді сырттан көрдім. Бұл шынайы әңгіме, ешқандай қысыр сөз жоқ арасында. Мені федерация алып барды. Жол шығыны, жатын орын және ішіп жемімді түгендегендер болмаса, артық ақша қалтама салған жоқ. Сондықтан бұл сатылған материал емес. Барды бар, жоқты жоқ деп айтатындығымды білесіздер. Шындығында позитивті өзгерісті көрдім. Ал өзбектер болса, шынымен де бұл жерде опық жеді. Қателесті олар. Бұл оларды табалау емес, керісінше жанашырлықта шығар. Мықтыларды алып бару, оларды әділетсіз жеңілістермен сағынсындыру әрине оң шешім емес. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.